Қытай ғалымдары маржан рифтерін сақтап қалудың тың әдісін ойлап тапты. Сиан университетінің профессорлары арнайы робот жасап шыққан. Құлтемір теңіздегі балықтардың жағдайын судың сапасы мен температурасын үнемі бақылауда ұстайды. Себебі дәл осы факторлар маржан рифтерінің жойылуына тікелей әсер етеді дейді мамандар. Ғалымдар теңіздегі биоалуандылықты сақтап қалу үшін суасты роботтарының өзге де түрлерін жасап шығаруды көздеп отыр.